саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы мүпіл тілінің функционалдық құралдарын кеңейту. Дәрістің мақсаты мүпіл тілінің функционалдық құралдарын кеңейтуді қарастыру. Пайдаланушы үшін пайдалы ақпаратты процедурадан шығару мүмкіндігін қамтамасыз ету үшін процедура денесінде кодтаудың келесі қарапайым форматына ие арнайы кіріктірілген UserInfo функциясын орналастыруға болады. Жазылу формасы мына жерде көрсетілгендей. Параметрлері деңгей, ID және өрнектер. Оның аргументтерімен сипатталатын ақпаратты көрсетілген деңгейге сәйкес шығаруға мүмкіндік береді. Жеке атауға да, сол сияқты олардың жиынына да ие болатын функцияның идентификаторлары екінші аргументпен берілетіндей процедуралар үшін үшіншіден бастап ақпарат шығарылады. Өрнек К өрнектерін есептеу нәтижесінде алынған ақпаратты шығару сол кезде жүргізіледі. Егер функцияның бірінші аргументімен анықталған деңгей, оның ол кірісіне арналған InfoLevel кестеде белгіленгеннен аспайтын болса ғана. Кестенің ағымдық жағдайы мына көрсетілген өрнекпен сипатталады. Print InfoLevel, одан шығатыны Table. Оның жалғыз ғана Hands кірісі функцияны шақыру, егер дәлмәнін алу мүмкін болмайтын болса, онда процедураның есептелмегендігі нәтижесін шығаруды анықтайды. UserInfo функцияның есептелген өрнектері 3 бос орын белгісімен бөлінген lprint форматында шығады. Процедура деп өзіндік мәні бар және бір немесе бірнеше амалдарды орындайтын программа модулі аталады. Мұндағы амалдар әдетте жеткілікті түрде күрделі және кіріктірілген операторлар мен функциялар арқылы орындалатын операциялардан өзгеше болады. Процедураның мэплоди анықталуының жалпы синтаксисі мына түрде болады. Яғни, проц қызметші сөзі формальды параметрлер тізімі беріледі жақшалда. Одан кейін локальды айнымалылар, глобальды айнымалылар сипатталады. Сәйкесінше локаль, глобал қызметші сөздері қолданылады. Және options опциялар тізімі болады, сипаттау жолы болады, операторлар тізбегі болады. Мұның барлығы процедураның денесінде болады. Және end process сөзімен, қызметші сөзімен аяқталады. Процедураларды анықтаудағы міндетті болатын жалғыз параметр процедура денесін қалыптастыратын операторлар тізбегі. Яғни, жаңағы сипатталудағы операторлар тізбегінен басқа бөліктерінің барлығы міндетті емес. Кейбіреу болуы да мүмкін, кейбір бөлігі болмауы да мүмкін. Жұмысшы бетте процедураны анықтау мэпл объектісін құрады. Кейін оны шақыру үшін оған атау беру керек. Ол әдеттегі меншіктеу операциясымен жүзеге асады. Мысалға, мына жерде vector length процедурамен анықталады. Яғни процедураның атауы vector length. X квадрат пен Y квадраттан түбір табылады бұл жерде процедурада. Процедура анықталып оған атау бергеннен кейін оны енді шақыруға болады. Шақырған кезде параметрлерін x-тің мәні 2, y-тің мәні 5 дейтін болсақ, бізде сонда 2 мен 5-тің квадратынан түбір тапқанда түбір асты 29 шығады. Параметрлерінің саны еркін болатын процедураны хабарлау мына көрсетілген түрде жүреді. Бұл жерде
сандардың ішіндегі үлкенін анықтап тұрмыз. Яғни, осы процедураны шақыру барысында біздер 45 бөлінген 46, 56 бөлінген 57, 97 бөлінген 99 деген үш санның ішіндегі үлкенін анықтаймыз. Осы жерде үшеуінің ішіндегі үлкені 56 бөлінген 57 болады, бізге нәтижесін шығарып тұр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.